Рухани жаңғыру фестивалі аясында 28 қыркүйек күні елорданың оқушылар сарайында айтыс бабалар мұрасы деп аталатын әдеби танымдық кеш өтті. Аталмыш шараға жиналған айтыс сүйер қауымның қарасы көп. Айтыс кешін ақын Еркебұлан Қайназаров жүргізді. Бұл шараның басты мақсаты қазақ халқының төл өнері, айтыстың түрлерін жұртшылыққа насихаттау дейді ұйымдастырушылар. Бүгін Астана қаласы әкімдігінің тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастыруымен айтыс бабалар мұрасы атты кешінде болдық. Өте әсерлі, керемет кеш болды. Себебі біз күнделікті көріп жүрген айтысымыз емес, ол жерде біз айтыстың түр-түрін, қыз бен жігіт айтысы, жұмбақ айтыс, тағы да басқа айтыстың түрлерін көріп қайттық. Барлық көрермендерге ұнады, жастары жақсы дайындалған, өте әсерлі кеш болды. Бұл кеште жиналған жұртқа айтыстың бірнеше түрі көрсетілді. Қайым айтыс, айтыстың бұршымақ өлеңмен қайырып отыратын шағын түрі. Қазаққа басты берген жалғыз Алла, баспенен қоса тағы ми берсеген. Туыменен мақтанбай, әрбір қазақ туыменен мақтанып үйренсеген. Дегедей сыланып биші болмай, қазақтың әрбір би болса екен. Қазақ қызы қазақта ұзатылып, Қытай, орыс, кәрістен жиренсеген. Біз екеуміз секілді сұр бойдақтар ертерек отау құрып үйленсеген. Қазақ санын көбейтіп, одан кейін ішіне сәби толған үй болса екен. Айтыстардың ішінде ерекше орын алатын түрі жұмбақ айтысы. Жұмбақ айтысқа кез келген ақын бел байлап айтысуға шыға алмайды. Бұл айтысқа түсу үшін өз жанынан өлең шығара білу жеткіліксіз. Ақын өмірдің барлық саласынан хабары бар, білімді болуы шарт. Түніммен демалдырам, ебін табып қуаттау тәсілінің. Ал таңертең қылқылдап оятады, амалын тауып ұйқы қашырудың. Дегенмен селігіме ризамын, берекесін кіргізген кәсібімнің. Ал ендеше Айбаржан жаңа айтқан, есімін тауып берші угай ғашығымның. Жұмбағыңның жауабы телефон ғой, аймалап сүйген оны санаң бар ма? Қыз бен жігіттің айтысы, салт айтысының жоғары сатысы деп есептелетін ақындар айтысы. Бұл айтыстың басқа айтыстардан негізгі айырмашылығы айтысқа түскен қыз бен жігіт арасында әзіл қалжың, әлеуметтік жағдай көбірек сөз болады. Бұрын соң көрмеп едім мұндайыңды, бірақ та қатырып бір жүлде алмадың. Шынында таппай жүрдің ыңғайыңды, домбырадан дымғайыр болмаған соң сүйретіп кеп қалдың басырнайыңды. Ардай мен шашуайдай кешегі асылдардай, созайын сырнайды созайын. Манаптың үнін естіп көп байдың жырын естіп көрермен болыңдар көз айын. Өтірік өлең қазақ халқының тұрмыс салтына байланысты туындаған ауыз әдебиетінің көне үлгісі. Бұл айтыс түрінде қиыннан қиыстырылған тапқырлық ойдың өткірлігі мен логика сарапқа түседі. Сен де менің күйімді кешіпсің ғой, осы жерге шықпай жатып жалындамай, тасбақадан құлап қалып деп естімем. Қазір бәрі дұрыс па? Халің қалай? Құдай-ау, тасбақаға жаман болды, күйіңмен тербетесің далам денді. Оны мен мешіт жаққа бара жатқан сансаққа бөлмейін деп санам денді. Сөйтсем ол орта жолда майт болып, мына менің ертеңім қараң болды. Жарты жолға жетпестен шағит болған мені ғой тасбақаға обал болды. Атадан қалған асыл мұра айтыс. Қазақ ұлты бар кезде өлмейді, өшпейді. Ол анық. Бұл өнерді өскелең ұрпаққа насихаттау, келешекке кемеліне жеткізіп табыстау
ага буунун аркалаган аманаты парызат.